Жекпе-жектің 15 түрі, 17 мемлекет, 7 сағатқа жалғасқан теңдесіз дода. Бұл жайық жағасында өткен Атырау Спортфест 2017 жарысының ауқымы. Қазақстанда тұңғыш рет ұйымдастырылған жекпе-жектер кешінде атыраулық спортшыларға әлем құрамасы қарсы тұрды. Көршілес мемлекеттермен қатар Бразилия, Таиланд, Бельгия, Испания, Марокко және Латвия сынды елдердің азулы спортшылары Атырау төрінде өнер көрсетті. Бұл айтқанда енді өзінше енді жарнама болып та табылады. Өткені бүгін әкешелер өз балдарымен келген өздері таңдай алады. Каратэ ма, бокс па, тағы басқа спорт түрі ма, енді өздері олар біліп, бүгін қарап, соны таңдайды деп сенеміз. Атыраулық спортсүйер қауым әу баста аралас жекпе-жектен өткен тартысты кездесудің куәсі болды. Гүржілік файтер Акаки Харавамен күш сынасқан атыраулық Арлан Әнуарбек Батаев қарсыласына ауырту әдісін сәтті орындап, жерлестерінің жеңісті жолын бастап берді. Мен жиі қолданатын әдісім, осы әдіске өзім көп деген қайталау өткізім, осы еңбегімнің жемісі. Осы әдіспен жеңем деген, осы жеңіспен жетем деген үміт болды. Сол жеңіске жеттім. Шәкірттеріммен бірге дайындалам, солармен бірге дайындалдым. Кикбоксқа бардым, күреске бардым. Дайындық жақсы болды. Ағайларыма көп көп рахмет. Грек-рим сынында Евгений Поливадов панамерикалық ойындардың жүлдегері Эдуардо Рибейродың жауырынын лезде жерге тигізіп, жанкүйерлерінің бөріктерін көкке атқызды. Бұл кеште Атырау құрамасының намысын қорғаған жалғыз бұрымды Әсел Серікова да каратэ-доның ВКФ түрінде үш дүркін Еуропа чемпионы түркиялық Альбайрак Челиктен айласын асырып кетті. Муайтай, дзюдо, кикбокс, еркін күрес, бокс, таэквондо және жауынгерлік самбода жергілікті спортшылар қарсыластарын айқын басымдықпен жеңді. Бұл кештің басты жекпе-жегі ММА-де бокстан Бразилия елінің чемпионы Лапа Фортунато, Майкон Густаво мен Исатай Теміровтің жолдары түйісті. Кездесудің алғашқы минуттарынан ауыр соққыларды дәл дарта білген атыраулық спортшы жойқын апперкотпен қарсыласын сұлатып салды. Бұл менің Атырауға алғаш келуім. Қазақстандық спортшылардың өнері көңілімнен шықты. Әсіресе бельгиялық татами шебермен кездескен атыраулық дзюдошының шеберлігін атап өткім келеді. Осы сынды шаралар Атырау жерінде бұқаралық спортты жаңа деңгейге көтереді деп сенемін. Жайық жағасында өткен жекпе-жектер кешінің жарқын сәттерін алдағы күндері Қазспорт телеарнасының арнайы репортажынан көре аласыздар.